Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Марлен Айдарханұлы. Шелектік шаруалардан маза кетті. Су жоқ. Бірнеше гектар алқаптың аңқасы кеуіп тұр. Еккен егін қурап, күткен өнім шықпай қалуы мүмкін. Сенгендер үлкен Алматы каналы еді. Көктемде жұмысы қайта жанданғанда қуанған. Жаз бойы суға қарық боламыз деп, ерте көктем еңбекке кіріскен. Алайда уәде етілген су әлі жоқ деп ашынат диқандар. Жан айқайларын түсірілім тобы тыңдап қайтты. Мен істеп атқанымға 30 жыл болды. Жерді істеп атқанымызға. Осы бақтың проблемасы год за годом жылдан жылға көбейіп отыр. Былтыр жиналған су биылда жиналған. Март айында бізге айтқан жоқ, хатша берген жоқ, су жетпейді деп. Біреу кредит алды, біреу бір жөні қарызға алды ақшаға, бәріне жеріне егіп қойдық. Енді қазір су алатын уақытта біздің заявкаларын қысқартып, суларын бермей жатыр. Мұндай қиын жағдайға Арызгүлден бөлек 50-ден аса шаруа қожалық түскен. Шелектік диқандар биыл бір бос жер қалдырмай егін егіпті. Көктемде іске қосылған үлкен Алматы өлімен суаруды жоспарлапты. Алайда әлі күнге дейін өнімді суаруға тіршілік нәрін ала алмай отыр. Тұрғындар шағымдарын айтып алдымен үлкен Алматы көлі өкілдеріне жүгініпті. Жауаптылар мұндай жағдай тау өзендері суының азаюынан болғанын жеткізген. У нас в районе, нашем Казахском районе. Біздің ауданда биыл қиын жағдай болып тұр. Су бермей отыр. Кеше Есік қаласында жиналыс өтті. Бізге су жібереміз деп уәде еткен, бірақ әлі жоқ. Барлық адамдар не істерін білмей отыр. Тұрғындардың шағымын тыңдаған соң түсірілім тобы үлкен Алматы каналының шелек бөлімшесі директорына барды. Нұрғожа Жұрсанбаев аумақта судың қажеттілігі секундына 41 текше метр екенін айтады. Ал қазір үлкен Алматы каналы бастау алатын бар тоғай су қоймасынан секундына 28 текше метр тіршілік нәрі құйылып жатыр екен. 15 апрелде бар тоғай су қоймасында 295 миллион текше метр су жиналды. Ол 320 жылдағы жиналып жүрген сол объем. Биыл судың мына шаруа қожалықтарының суға тапшылық болып жатқаны биыл өзі бүткіл Қазақстан бойынша мына таудан келетін су кемей жатыр. Приток дейді оны. Қожалық иелері мұндай көрсеткіштерге сенуден қалған. Айтуларынша бар тоғай су қоймасындағы жиналған су барлығына да жеткілікті. Тек оның қайда ағып кетіп жатқаны белгісіз деп отыр. Үлкен Алматы каналының басшылары мен инженерлері фермерлердің бұл проблемасын жақсы біледі. Тіптен бұған дейін өздері келіп мән-жайды көріп білген. Шаруаларға су ағынын бір аптада қалпына келтіреміз деп уәде етті дейді кәсіпкер Асан Абаев. Дегенмен одан бері ешқандай өзгеріс байқалмапты. Ал бұл мәселенің шешілуінің кешеуілдеуі егіннің көп бөлігінің қурап өнімнің азаюына әкеп соқтыруы мүмкін. Амина Құдайберген, Адель Ақжаркенова, Жетісу арнасы. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 520 адам тіркелді. Бұл көрсеткіш өткен тәулікте анықталды. Өсім 2,8% құрайды. Өңірлер бойынша Нұр-Сұлтан қаласы, Қарағанды, Атырау облыстар көш бастап тұр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 19 мыңнан асты. Бұл дерттен 12 мыңға жуық науқас сауығып шықса, 136 адам көз жұмды. Шартарапты шолып өтейік. Бүгінде әлемде 9 миллион 600 мыңнан аса адам коронавирус шықтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 485 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 200 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Германия шектеу шараларын қайта күшейтті. Мұндағы екі аймақ карантинге жабылды. Гютерслондағы ет комбинатындағы қызметкерлер жаппай коронавирусқа шалдыққан. Бұл округте 365 мың халық тұрады. Бүгіннен бастап онда музей, театр, фитнес орталықтар жұмысын тоқтатады. Дәріханалар мен дүкендер ғана ашық болады. Екі адамнан артық жиналуға тыйым салынған. Тіпті кейбір тұрғын үйлерді тормен қоршап қойған.
Бірінші шілдеден бастап Түркияның барлық әуежайларында коронавирус инфекциясын анықтайтын тест орталықтары ашылады. Бұл туралы Түркия мәдениет және туризм министрі мәлімдеді. Мехмет Нури Эрсойдың айтуынша, пандемия кезінде елдегі тұрғындар мен қонақтардың денсаулығын қорғауға ерекше мән беріледі. Бүгінде бұл елде қауіпсіз туризм сертификатын алған 727 қонақ үй мен 900 мейрамхана бар. Жалпы Түркия COVID-19-дан қорғану шаралары шеңберінде еуропалық деңгейде сертификатталған объектілері көп. Ең қауіпсіз ел. Швейцариялық Фредди Нок тағы да рекорд жаңартты. Ол Женева маңындағы Лес Диаблерецте бірден үш түрлі қойылым бойынша әлемдік рекорд орнатқан. Фредди 39,1 градустық болат кабельмен 40 метрді жүріп өтті. Кейін дәл сол жерден 175,4 метр биіктікте орналасқан кабельде 367 метрге көтерілді. Тағы ерекше дөңгелекте секірме түрінде 151 метрді жүріп өткен. Жалпы әлемдік рекорд тізімінде бұл қойылымға дейін оның 22 рекорды тіркелген. Топтаманы ғалымтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Бүгін алаш қайраткері қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы Мағжан Жұмабаевтың туған күні. Лирик ақын 20-шы ғасырдың басында қазақ әдебиетінің көгінде жарқырай жайнаған жарық жұлдыз. Бүгінде ақынның өмірі мен оның атын арқаламаса да өмірінен сәл де болсын ұқсастық табылған кейіпкер жайлы тілші тарқатады. Абақтыда айдан күннен жаңылдым, сарғайдым ғой сардаламды сағындым, қарашығым құлыным деп зарлаған алыстағы сорланамды сағындым. Мағжанның мағжан жырларын жастанып өскеннің бірі Медет Жұмабай, тегі де ұқсас, бірақ екі азамат арасындағы байланыс бұл ғана емес. Мәселен, алаш қайраткері 1893 жылы дүниеге келсе, Медет Жұмабай араға туп-тура бір ғасыр салып туған. Айтуынша, есімін де есіл ер құрметіне қоймақшы болыпты. Атам Жұмабай әдебиетке жақын кісі болды. Бес ғасыр деген кітапты жатқа білді. Мағжанның да жырларын жатқа айтып отыратын. Мен туылған кезде есімімді Мағжан қоймақшы болыпты. Кейін ойланып, өте ауыр боп кетеді деген себепті атымды өзгертсе керек, Медет қойып. Колледж қабырғасында жүргенде курстық жұмысты жетекшім тапсырған. Зерттеу барысында Мағжан Жұмабаевтың тек қана фамилиям ғана емес, басқа да ерекшеліктері ұқсастығын білдім. Ақынмен аттас болса да арда азаматпен ұқсастық бар. Алаш көсеміне еліктеп көсіліп өлең жазады. Жазушылық қыры да жоқ емес. Ең бастысы әдебиет пен журналистиканы қатар арқалап жүр. Ол аз десеңіз, екі Жұмабаев та қазақ тілінен сабақ беріпті. Мұғалім болып сабақ бердім 29 мектеп гимназиясында Алматы қаласында. Кейін ақындықта шығармашылыққа бір табан жақынмын. Енді бұл мен бұны мақтан тұтам. Бір ерекше енді сөзбен айтып жеткізуге келмес дүние. Мағжанға тартқан жастардың мақтанатын жөні бар. Себебі өр тұлға өз заманында қазақ руханиятының өрлеуіне үлкен үлес қосты. Тек публицистика, поэзия, журналистикадан ғана емес, аудармашы, ағартушы ретінде де өз таңбасын қалдырды. Мысалы Мағжанның химиядан аударған аудармалары бар, математика туралы аудармалар, оқулықтар аударды, физика оқулықтарын аударды, сонымен бірге жаралыстану туралы оқулықтар аударды және де басқа азаматтық қоғамның үндерін аударып, кітапша етіп, күншығыс баспасына шығарды. Ал осының бәрінде негізі қазақы ұлттық болмысқа ие дүниелер болатын. Ал бұны қазіргі ұрпақтар жетпей отыр. Осы қырын зерттейтін арнай жастар шығу керек. Олар біріншіден төте жазуды үйрену керек. Өйткені оның еңбектерін бір архивте төте жазумен сақталып отыр. Не көрсемде алыш үшін көргенім, маған атақ ұлтым үшін өлгенім. Қазақтың дара перзенті тірісінде осылай орандатты. Бұл жай сөз емес, шынайы ант еді. Қуатты қаламгер 1938 жылы халық жауы атанып, ату жазасына есілді. Жаланың негізгі себебі халқына деген шексіз махаббат пен адал еңбек екені айтпаса да аян. Елдана Серікбайқызы, Айзада Оразалы, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы. Әзірге келіп түскен ақпараттар осы. Қымбатты көрермен, біз өздеріңізбен 20-30-да қайта қауышамыз.